Так, мына видео монтаждап біттім, онда өшіре салайын. Ё-моё, уже қыс басталып кетті деген, я қыстың темасы басталды. Ойбу, қар толып кетті ғой. Так, онда видео бастап кетейін. Хей, барлықтарыңа жан сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Ершат, достар. Короче, бүгінгі видеода біз енді ауылда жүрміз, короче. Бүгін кәдімгі влог болатын болды. Бүгін енді, достар, кеше түнде қар жауып, мына не болып кеткен, қараңдар. Как раз күрек бар екен, мынаны бүйтіп алып тастайын мыналарды. Вообще-то мыналарды бүйтіп тазалап тастайыншы, аулаларын. Мен тазаламасам, достар, ешкім тазаламайды негізі. Ауылдың қарын былай жолын болсын тазалап тастау керек еді. Есік жауып қояйын. Ё-моё, үй суып кетті ше. Үйге газ орнату керек еді. Ё-моё, достар. Үйге газ орнату керек еді ше. Ана жительдер менің үйіме келіп ала береді, сол үшін ұрып тастайықшы бұларды. Йо, жительдер. Йо, енді, достар. Ё-моё, мынаны бүйтіп сындырайық. Ё-моё. Достар, если что, мына жақта, мыналарда терезе бар, достар. Қараңдар, төрт бұрыштардың әрқайсысында терезе бар, только мынада ғана терезе жоқ. Осыдан кіріп кеткен ғой, неткен көп кіріп кеткен, е? Еріп, пол су су болып кетпей тұрғанда. Алып тастайық, алып. Так, достар, мынау телевизорға тиіп, су тез ерімей тұрғанда алып қояйық мынаны, достар. Ё-моё, телевизор бұзып жүрмесін, достар. Короче, сіздермен бірге мен, Ершат. Достар, енді алдыңғы видео актив жинаған есімде жоқ. Нормально просмотр жиналды да. Житель, сен менің үйімнен кетесің, ол қар бар екен ғой, айтпақшы, менде, иә. Баң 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 деп атайық, ё-моё. Так, достар. Короче, біздерде деген ұзын сөздің қысқасы, өтініш, достар, мені жаңа осы скоро жаңа жыл болады ғой, сол жаңа жылға маған подарка қылып мен 30 подписчикқа апарып тастаңыздаршы. Осы жаңа жыл болады скоро, сол жаңа жылға подарка ретінде мені 30 подписчикқа апарып тастаңыздар, достар. Хотя бы осы аптаның ішінде, ой, осы аптаның ішінде, короче, бір аптаның ішінде мен өтініш, достар, мені хоть 20 подписчикқа апарып тастаңдаршы. 20 подписчик. Просто ютубтан жоқ болып кеткен себебім тұра тұрған шығарсыңдар, ютубтан жоқ болып кеткен мен жұмыстар болып қалды бөлек. Ал сіздер болсаңыздар, қорытпаңыздар, лайк басып, подписаться етіп және 20 подписчикқа апарып тастаңыздар. Солай менен сіздерден бір рет болсын көмектессеңіздер, сіздер мені 20 подписчикқа апарып тастасаңыздар, енді сіздерге айтар шек, сіздерге қалай рахмет айтарымды білмеймін. Өтініш, достар, мен осы видеодан кейін 20 подписчикқа апарып тастаңыз, сонда менде жеті ақ подписчик қалды, 20 подписчикқа. И осы видеоға 10 лайк жинап, осы видеоға бір примерно 10 лайк жинап, и бір осы видеоға 20 подписчикқа апарып тастаңыздаршы. Бүгін енді кәдімгі влог болады. Енді кішкене мыналарды бүйтіп тазалайық, шығайық, тазалайық енді мыналарды. Ё-моё, ойбай, мына сындырып алдым. Қыстың күні бір түсіп шығайын ба сонда? А, достар, қыстың күні бір түсіп шығайын ба? Кеттік, әттең барасың. Ойбай, ойбай, қатып қалдым, қатып қалдым, ё-моё, қатып қалдым, қатып қалдым, қатып қалдым, қатып қалдым, достар, ё-моё, жаман қатып қалдым, ёп, ё-моё, ішін отыра салайыншы. Ё-моё, достар, қатып қалдым бар ғой, қатып қалдым, достар, что-то, ё-моё, ой, суып кетті. Мына паровой кішкене жылынайыншы. Ой, нормально болдым ғой, достар. Ё-моё, достар, біздерде мына үйге бар ғой, үйде мына от жаға беріп жаман болды ше, ағаштардың бәрін шауып тастайтын болдық қой. А курткам, достар, маған что-то мэр маған, достар, ақшаны беру керек болған. Өйткені мен ана грядка жинап деген сияқты жұмыстар істеймін ғой, сол үшін маған мэр, короче, ақша беру керек, достар. Бүгін менің зарплатам түсетін күн ғой, сол зарплатам түсетін күн, сол бүгін мэрден ақшамды алып алайын, достар, мэрден ақшамды алып алайын. Ол маған бір миллиондай ма беру керек. Сол 1 миллион теңгеге үйге газ кіргізіп тастамасам ше, достар, жеме, тамақ жемесем жемеймін, әйтеуір үйге газ кіргізбей қоймаймын, достар. А то мына жабаға беріп қиналып кеттім жоқ, газ кіргізетін боламын. Қазір енді мэрге барып келейін. Ё-моё, суға кіріп, ей, айтпақшы, киімді киіп алайыншы, менің курткам бар еді ғой. Ё-моё, так, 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 курткам, о, курткамды алып алайын, достар. Енді холодильникке прикол ретінде сала саламын. Алайық. Так, мына бойынан бүйтіп былай былай киіп алайық, достар. Че там, өлім болып тұрмын ба? Кеттік ал, достар, шыға берейік далаға ақырындап. Ё-моё, достар, бұлтты қараңдаршы, қандай әдемі болып тұр. Машинамен кішкене бүйтіп қыдырып қайтайын ба, достар, а? Білмеймін, достар. Қазір мэрден зарплата алғаннан кейін, қазір, достар, мен, короче, мэрге барамын да, зарплатамды аламын. Потом кішкене үйге, короче, газ орнататындарды беремін да, үйдің кілтін беріп, газ орнатыңдар деймін. Газ орнатқанда мыналар бүйтіп қопарып, іштеріне газ шығарады ғой. Сол үшін мен үйде тұра алмаймын. Сол кезде мен қалаға кететін боламын уақытша. Мынаны қарасаңдаршы, дала, қандай жаңбыр жауып жатыр, қар жауып жатыр ма? Мынау немене бәле, қар ма, немене бәле? Аппақ болып жауып жатыр ғой, қар шығар. Так, мыналарды бүйтіп, еб, мыналар құлап кете жатады ғой, достар. Е, мыналар қатып қалмай тұрғанда алып алайын. Қараң, достар, мынаны. Е, мұз болып қатып қалыпты. Кеше болса, қатты суық болған болатын, достар. Қазір мэрден барып ақшамды алып келейін. Ал мэрден барып ақшамды алып келейін. Так, опа, опа, опа. Достар, енді бізге новый мэр кірді ғой. Так, есікті тақылдатайын. Мэр! Кіре бер. Так, че там, мэр, қалайсың? Че-то дым істемепсің ғой үйіңе. Сол енді, жұмыс енді, не істеймін дегені бұл, бәрібір басқа не істеймін? А, болыпты. Мен зарплатамды қашан бересің? Мына ертең берейінші, просто қазір маған ақша бермеді. Сен осы ақша жеп жатқан жоқсың ба? Қайдағы айтпасаң. Ей, бопты онда, ертең бересің ғой, иә? Иә. Давай онда, мен кеттім. Ё-моё, так, кетейік, достар. Ей, Ершат, тоқтай тұршы. Не болды? А, сенен бір өтініш болып тұр. Қандай өтініш? Короче, осы үйді кішкене тазалап қойшы. Шаң шаң болып кетті ше, просто заттар әкеле десем, шаң болып тұр. Байқадым, былай кішкене шаңдау болып тұр екен негізі. Достар, мына камераға көрінбей тұрған шығар, өйткені мына кіттей кіттей, короче, ана шаң болып кететін еді ғой. Былайынан қараңдар, қолмен бүйтіп істеп көрсетейін. Қараңдар, кәдімгідей шаң болып кеткен. Короче, мен осы жасап осы осыны тазалап тастау керек па, мэр? Иә. Сен неге өзің тазаламайсың? Мен қалаға барып келейін деген ғой. Бопты онда, бір рет тазалап бере салайын. Мынау не, мэр? Е, оған тиіспей ақ қой, папа, пожалуйста, тиіспейсің ғой, иә? Е, болды, түспеймін. Сен не істеймін мен оны? Давай онда, мэр. Давай, саған сендім. Мэр кетті. Ал ендеше, достар, так, мыналарды бүйтіп тазалап тастайық былайынан. Тряпка да жоқ. Ё, тряпкаға барып келу керек болды ғой. Ё-моё, мына қарды бүйтіп зат қылып, бүйтіп зат қылайық, қармен тазалайық. Кішкене қар лақтырғаннан кейін бүйтіп өзі бүйтіп түскенде кірлер түседі, потом пол жуып ала саламыз, достар. Енді, достар, мына мэрдің бізге де пайдасы тиіп қалады дегендей ғой. Негізі нормально мэр бұл, ақша жегенге ұқсамайды. Че-то, достар, біздің ауылда, қараңызшы, шетелдер азайып кеткен ба? Қараңдаршы, алдында емдеген екен болып та, жартысы кетті, бірақ бәрібір көп житель бар еді ғой бізде. Қараңдар, көп житель, вообще жолдар босаған. Жительдер қаяқта сонда? Жоғалып жатыр ма, бірдеңке ғой. Қараңдаршы, жительдер жоқ. Соны мэрге айтып көру керек. Қараңдар, вообще жительдер жоқ. Жительдер қаяқта екен? Мыналарды тазалап тастау керек. Мыналарды былай атқылайық, потом мыналар ерігенде қары шығып, бүйтіп түседі өздері кірлері. Так, достар, че-то мынаны ашып көргім келіп тұр. Ашып көрейік па? Бля, достар, бірақ біреудің затын аштыруға болмайды. Достар, ашып көрейік па? Маған қызық. Давай ақырындап бүйтіп ашып көрейік. Ё-моё, ешкім қарамай тұрғанда не бар екен? Ей, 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 достар, не мынау? Еба, киік па ішіне? Көрейік, давай. Мына ішін бүйтіп жаба салайықшы. Не мынау? Есік. Шетелдің дауысы шығып жатыр ма, немене бәле? Так, ашайық. Мынау ашылмайды ғой. Опа, опа, мынау ашылмайды ғой оңайлықпен. Мынаны бүйтіп бүйтіп ашпасақ, ашылмайды ғой. Опа, опа. О, ну, достар, лестница бәле болды. О, аштым. Е, шетелдер! Ершат, тағы біреу қарауды үйретпеді ғой не? Ойбай! Ойбай, біреу қарауын үйретпеді ғой не? Жоқ, е, мал, сен мына немене сатқып жүрсің? Ай, сен бұны көрдің, яғни, короче, сенің өлуің керек қой, гарантия. Өйткені өлетін болсаң, сен мынаны ешкім білмей қалады, ал біреу біледі. Сен біреуге айтасың ғой бәрібір, сол кезде бәрі біліп алады. Ол үшін мен Атағымнан айырыламын. Ей, сен қайдағы атақ? Бергеш кәсіппей. О, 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 о. Ей, жительдер, атта мынаны. Қалтасында кілт бар екен, алып алайын. О, алдым, давайте мынаны ашам. Так. Все, аштым, жительдер, қашыңдар, мен мынаны бүйтіп қолмен болсын сындырайын. Қашыңдар, жительдер. Қашыңдар, тез тез жоқ болып кетіңдер, жительдер, мен мына қолмен сындырамын. Ха. Не істеймін, қатты ана жұлып алайыншы, хоть біреуін болсын, сендерге ыңғайлы болсын. Шықсаңдаршы енді, жительсің неменеге? Бауырым, тастап кетпеймін. Көтің қыста, шықшы. Қазір шығасыңдар бәрі. Қазір, достар, маған дейтін енді полиция шақыру керек, ё-моё. Сынбайтын немене бәле? Уф, вот сындырдым, давайте шығасың, шығыңдар мынадан, короче. Сендерге жақсылықпен айтып тұрғанда. Так, достар, мен қазір тезірек сыртқа шығайын. Уф, достар, ё-моё. Ё-моё, достар, уже жаңбыр да, жаңбыр да басып қапты. Так, достар, короче, мен қазір полиция шақыратын боламын. Короче, мен қазір полиция шақыратын боламын. Манчестермен болған мен, Ершат. Қош болыңыздар. Келесі видеода кездескенше, мен қазір полиция шақыратын боламын.